Қазақстан мен Израиль арасындағы тауар айналымы 2019 жылы жарты миллиард долларды құрады. Екі мемлекет екі жақты сауданы ұлғайтуға ниетті. Бұл үшін мемлекеттер экономиканың түрлі салаларындағы ынтымақтастықты жандандыруды жоспарлап отыр. Әріптестіктің басым салаларына ауыл шаруашылық, ақпараттық технологиялар, әлеуметтік кәсіпкерлік және басқалар жатады. Атап айтқанда, агроөнеркәсіп секторында тараптар озық тәжірибе алмасып қана қоймай, бірлескен инвестициялық қор құруды жоспарлап отыр. Один из самых больших проектов, который сейчас обсуждается, это создать фонд. Қазір талқыланатын ең үлкен жобалардың бірі бұл жергілікті және израильдік халықаралық инвесторлар қорын құру. Қазақстанда ауыл шаруашылықты дамыту үшін жергілікті израильдік сондай-ақ шетелдік инвесторлар осы қорға қаражат салады. Себебі Қазақстанда ауыл шаруашылығы өте жақсы дамыған. Сіздер Ресейге, Қытайға және таяу шығысқа өз тауарларыңызды жеткізесіздер. Сондықтан да біз сіздердегі көкөністер, дәнді дақылдар, сондай-ақ ет нарығын ары қарай дамытқымыз келеді. Зерновые и также мясо. Әрине, Қазақстан мен Израиль өзара мәдени байланысты да естен шығармайды. Мамандардың пікірінше, кино көрсетілімдерді өткізу қарым-қатынасты одан әрі нығайта түседі және екі елдің халқын жақындатады. Жуырда Нұр-Сұлтан қаласында Израильдік үйлену жоспары фильмінің көрсетілімі өтті. Лентаның премьерасы 73-ші Венециялық кинофестиваль қарсаңында ұйымдастырылды. Шығарма өз кезегінде түрлі марапаттар мен киносыншылардың оң пікірлерін алған. Қазақстандықтар киноны өз тілінде ағылшын субтитрлермен көре алады.